Көкжиде кен орнынан су әлде мұнай аламыз деген сұрақ тек жергілікті жерде емес, үкіметте қаралып көп талас тудырды. Себебі бұл жерде дәмі тіл үйретін мөлдір таза су бар. Бірақ экономикалық маңызы басым түсіп, қазір бұл жерден 4 мұнай компаниясы қаралтын алып жатыр. Олар Ада Ойл, КМК мұнай және Өріктау оперейтинг серіктестіктері мен СМПСИ Ақтөбе мұнайгаз акционерлік қоғамы. 4 компанияның жұмысын қадағалауы тиіс Ақтөбе өңірлік геология және жер қойнауын пайдалану инспекциясы бұл жұмыста алыстан басқаратын болып шықты. Мұнай өндірушілер ай сайын есеп береді, тек қағаз фото есеп түрінде. Орналасқан ұңғымалар бойынша бізде бұлар бізге фотосуреттерін жіберіп отырады. Сол ұңғыманы әрбір ұңғыма бойынша бұлар мониторинг жүргізіп отырады. Мониторинг әрбір компания жүргізіп суреттерін бізге бүкіл жаңағы мониторинг, бүкіл жаңағы ол жұмыстарды жүргізуге қаражат бөліну керек қой енді. Соның бәрін министерство құзыретінде. Сондықтан мен қазір сізге бір нақты бір жауап бере алмаймын өкінішке орай Көкжиде бойынша. Аузынан сөзі түсіп, ойы шатасқан басшы ақыр соңында бұл сұраққа жауапты инспекция емес экологтар беретінін жеткізді. Жауапсыз сауалдар легі жалғасқан соң біліктілігіне күмән келтірген тілшілер басшының еңбек жолын сұрады. Я начал специалистом в ГГП геозем при аппарате Акима. Өңірімізде ілеспе газды ауаға жағып экологияны ластайтын компаниялар әзірге тек айыппұл төлеумен шектеліп келеді. Инспекция басшысының айтуынша, мұнай өндірушілер көбіне шамаларын білмей қалады. Сөйтіп тапсырыс берген мұнай көлемі асып кетіп, сәйкесінше ілеспе газды ауада жағу мөлшері асып кетеді. Ол жағыватқан компаниялар сол жаңағы өндірістік кезеңге өтпеген компаниялар болуы мүмкін. Оларға рұқсатнама беріледі газ жағуға. Себебі рұқсат өндірістік кезеңге көшкен кезде мына месторождениенің бүкіл обустройство жасалады, бүкіл скважина ағызуға қосылады. Ол месторождениеде заводтар салынады мүмкіншілігінше. Газдары шамалы аздау, олар өздерінің қажеттілігіне жағады. Ал мына жағып атқан газдар ол жаңағы өндірістік кезеңге игеру кезеңіне өтпеген компаниялар. Өткен жылы инспекция жоспардан тыс 3 нысанды тексерді. Нәтижесінде 10 заң бұзушылық анықталды. Мұнай компаниялар жер қойнауын пайдалану талаптарын орындамай, ережелерді бұзған. Нәтижесінде ілеспе газды рұқсатсыз жаққан Сағыз Петролиум Компани серіктестігі 128 миллион теңге айыппұл төлейтін болды. Ал СМПСИ Ақтөбе мұнай газ компаниясына 318 мың теңгелік әкімшілік айыппұл салынып өндірілді. Айта кетейік, биыл 5 жер қойнауын пайдаланушы компанияның жұмысына тексеру жүргізіледі. Олардың арасында жер қойнауы мен су пайдаланушылар бар. Алтынай Сағындықова, Әлімжан Молдабеков, Тәулік.